Я родом из города Актюбинск. Мен Ақтөбе қаласында дүниеге келдім. Бала кезімде адвокат болуды армандадым. Иә, шытырманға толы детективтерді оқығанды қатты жақсы көретінмін. Ата-анаммен ақылдасып, заң университетіне түсуге шешім қабылдадым. Мен Ішкі істер министрлігі академиясына оқуға түсіп, үздік тәмамдап шықтым. Бұл арманымды орындадым. Бұл жүйеде 2 жыл еңбек еттім. Қазір кәсіпкермін. Қолымнан келетін іспен, яғни сатумен айналысып жүрмін. Мемлекеттік құрылым саласынан кеткен соң, бір компанияда қызмет еттім. Кейін жұмыссыз қалдым. Отбасым, 2 балам бар. Ақша табу керек болды. Компанияда жинақтаған тәжірибемді пайдаға асырып, өзімді сынап көрмек болдым. Шүкір, көріп отырғандарыңыздай жолым болды. Қолымда еш нәрсе жоқ кезде қасымда жұбайым мен балаларым болды. Күш-жігер берді. Шүкір, бүгінде жанұямыз үлкейді. 4 баланың әкесі бола тұра, бір сәтке тоқтауға, босаңсуға болмайды. Стартап, яғни идея кезінде ең алдымен жиһаз жасауды таңдадым. Кез келген ұйым, кеңсе ашу, ол кезде Ақтаудағы нарық өте дамыған еді. Жиһаз тапшылығы ерекше еді. Сондықтан жиһаз өндіретін шағын цех ашып, кәсібімді бастап кеттім. Кез келген кеңседе қолданылатын үстел, жиһаз жасадық. Сонымен қатар ресейлік өндірушілердің сейф, стеллаж секілді металл жиһаздарында әкеле бастадым. Осылайша жиһаз өнімдерін жеткізуші ретінде танылып, нарықтағы өз орнымды таптым. Бөлмемен кеңсеге арналған және Маңғыстау облысындағы мұнай кен орындарындағы вахталық қалашықтарға қажет жиһаздар жеткізумен айналыстық. Өндіріс орнымызға ТШО компаниясы өкілдерінің келгені әлі есімде. Мені қатты таңғалдырғаны, цехымызға эргономика жөніндегі маман келді. Сондай мамандықтың бөлек бір қызметкердің барына таңғалдым. Ол жұмыстың сапасы үшін жауапты адам. ТШО компаниясы қызметкерлерінің денсаулығына алаңдап, айрықша мән береді. Олар тұрып, отырып істейтін жұмыстар үшін жаңа буын жиһаздарын қолданады. Бұл өнім бізді, кәсібімізді жаңаша бағытта дамыту мүмкіндігі ретінде қызықтырды. Жиһаздың үлгілерін дайындап, ТШО-ға сынақтан өткізуге жібердік. Біздің үстелдеріміз бен жиһаздарымызды бөлек кабинетке қойып, 2-3 ай бойы қолданып көрді. Содан кейін ТШО бізге жиһаз жеткізуге тапсырыс бере бастады. Бұл компания бізге жобаларымызды Қазақстан Республикасы аумағында іске асыруға керемет мүмкіндіктер ашып берді. Біз ТШО компаниясына өнім жеткізуші ретінде 2015 жылы тіркелдік. 2016 жылы ТШО-ның материалдық техникалық қамсыздандыру бөлімі мен Қазақстандық қамтуды дамыту бөлімінен олардың кен орнына жиһаз өндіруге қатысты тапсырыс түсті. Біз үшін бұл керемет мүмкіндік болды. Теңіз-Шевройл компаниясымен 2017 жылдан жұмыс істей бастадық. Ол кезде шетелдік компаниялармен серіктесе жұмыс істеуде 6 жылдық тәжірибеміз болды. Нәтижесінде сол тәжірибеміз ТШО талаптары мен деңгейіне сай болып, жеткізуші атануымызға септігін тигізді. ТШО-ға қатысты атап өткім келетіні, жиһаз өнімдерінен бөлек, біз компанияға белгілі бір материалдар жеткізуге де атсалысамыз. Қазіргі уақытта бізде Fisterer компаниясымен эксклюзивті дистрибьюторлық келісім шартымыз бар. Бұл кабель гарнитурасымен байланысты мүлдем басқа сегмент, бөлек сектор. Бүгінгі таңда жаңа бизнес аштық. Алматыда электромонтаждау жұмыстарымен және Fisterer компаниясының өнімдерін сатумен айналысатын командамыз бар. Эксклюзивное дистрибьюторство с компанией Fisterer. Қателеспесем, 2015 жылы Абу-Дабидегі әлемдік бір көрмеге бардым. Бизнесімді дамыту үшін жаңа бағыттар іздестіріп жүрген кезім еді. Көрмеде көптеген стендтерді қарап шықтым. Ондағы біраз жеткізушінің стендтерінде Approved by Saudi Aramco деген жазу болды. Алғашында бұл жазудың неліктен соншалықты маңызды екенін түсінбедім. ТШО-мен серіктес болған кездері біз басқа компанияларға, олардың бас мердігерлеріне бара бастадық. Келіссөз барысында ТШО-ның өнім жеткізушілеріміз деген кезде бізге бірден зор құрметпен қарайды. Мұның арқасында мүмкіндіктеріміздің аясы кеңейіп, жаңа есіктер ашылды. Тіпті олардың мердігерлермен бизнес серіктестік орнаттық. ТШО-мен бірлесе жұмыс істеу бізге жаңа тұтынушылар табуға жол ашты десек болады. Сондықтан ТШО-мен серіктес болу белгілі бір дәреже.
Қолыма Starbucks'тың табысқа жету тарихы деген кітап тиіп, оқып отырып таң қалдым. Компанияда көп ұлттылық қағидасы бар екен. Ол нені білдіруі мүмкін деп ойланып қалдым. Кітапта әр қызметкер өзімен бірге өз мәдениетін әкеледі деп жазылған. Осылайша компанияға жаңаша леп келіп, тынысы ашылғандай болады деп түсіндірілген. Компанияма қызметкерлер жинаған кезде оларды ұлтына қарап, жұмысқа алу мақсаты болған жоқ. Бірақ ұжымды саралай келе, компаниямыздың көп ұлтты екенін көріп таң қалдым. Қазіргі уақытта компаниямызда қазақтар, орыстар, ұйғырлар, қырғыздар бір отбасында еңбек етіп жүр. Әрқайсысының өз менталитеті бар. Компаниямыздың басты құндылығы көп ұлтты ұжым болғанымызда деп білемін. Соның арқасында компаниямыз үздіксіз дамып келеді. Бұл өте ерекше принципті ұтымды пайдаландым. Және осы саланы дамыту үшін ұлтына қарамастан, бәрімен серіктес болуға, жұмыс істеуге дайынмын. Компаниямыздың миссиясы жайында айтар болсам, Қазақстан жас мемлекет. Компаниямызда жас. Өткен жылы біздің жігіттер Фистерер компаниясымен жұмыс істеу аясында Швейцарияда оқып келді. Құрылғыларды орнату жөнінде шетелден білім мен тәжірибе жинақтап келді. Елге оралған соң тәжірибелерін бөлісіп, оқып білгендерін көрсетіп берді. Бұл компанияның ұжымдық ауызбіршілігіне оң әсер етті. Біздің компаниямыз оған дейін де, кейін де білімді жетілдіруге, тәжірибені жақсартуға ерекше мән береді. Кез келген кәсіпкер әр 3-5 жыл сайын шаршап, күш қуаты сарқылатын күй кешеді. Бұл менің де басымнан өтті. Мұндай кездері жағдайдан шығу жолдарын іздестіреміз. Тренингтерге қатысамыз, саяхатқа шығамыз. Жыл сайын саяхатқа шығып тұруға тырысамыз. Өзіме ерекше ұнайтын елдердің бірі Ұлыбритания. Лондонға 2 рет саяхаттап бардым. Біз әрқашан Ричард Брэнсон, Дональд Трамп секілді бизнесмендердің тәжірибесіне сүйенеміз. Қазақстанымыздың экологиялық қауіпсіздігі бірінші орында. Өйткені бұл туып өскен жерім, мен тұрып жатқан және өмір сүретін елім. Ол біздің жеріміз, отанымыз. Менің әулетім тамырын тереңге жайып, ұрпақтарым өсетін жер. Сондықтан біздің компания барлық талаптарды сақтап, экологиялық қауіпсіздікті жіті қадағалайды.